Солтүстік Қазақстан облысында өз жиенін пешке салып өртеп жіберген қартқа қатысты сот басталды. Жаңа туған баланы айуандықпен өлтірді деген күдікке оның туған нағашы әжесі ілініп отыр. Мас болған күдікті Русалиева қасақан адам өлтірмек болады. Туған жиенін асан ата қоймаған асқан айуандықпен баладан құтылмақ болған. Нәтижесінде 2017 жылдың 17 қазанында туған Валентина Грудинскаяның мүрдесі табылды. Жан түршігерлік жағдай Мәуліт ауданына қарасты Дубровный ауылы тұрғындарының жағасын ұстатқан ет дүниеге келгеніне небәрі 20 күн болған нәрестені өлтірмекші болған әжесі баланың анасынан 9 жастағы ұлын ертіп дүкенге барып келуін өтінген көрінеді. Үйде сәбимен жалғыз қалған сәтте Любовь Русалиева өзінің туған қызы дүниеге келген шарананы жанып жатқан пештің ішіне тастай салған. Ал пештің үстіне нәрестенің саусақтары шығып тұрған көрген сәбидің анасы баланың ажалын көзіммен көрдім дейді. Сотта зейнеткер Русалиева кінәсін толық мойындады. Нет, такое никогда, никто никогда такое не простит. Бұл жасаған істі ешкім кешірмейді. Жасалған қиянат ең қатан жаза алу керек. Ол адам сенгісіз қылмыс жасады. Жазасы да қатан болсын.